Балықта байлық. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданында жаңа балық өсіретін шаруашылық бой көтерді. Оның ерекшелігі қуаттылығында. Мұнда жылына 400 тонна балық өсіріледі. Аяулым Жүрсінқызы жаңа қожалықтың тыныс-тіршілігін көріп қайтты. Бұл ТНТ Груп жауапкершілік шектеулі серіктестігінің Еңбекшіқазақ ауданындағы үшінші балық шаруашылығы. Енді аталған мекеме жылына 1000 тоннаға жуық балық өсірмекші. Оған арналған қоректі Дания, Польша мемлекеттерінен алдырады. Бұл шаруашылықтың негізі қуаттылығы 400 тонна. Бұл жердегі өсіру себебіміз, біз өсірген өнімізді шетелге шығарсақ деген ойымыз бар. Сол мақсатта өсіріп жатырмыз. Қазіргі жылы біз осы өсірген өнімді қысқатаман ресей мемлекетіне жөнелтсек деген ойымыз бар. Жалпы Марлен Тұрсылының бұл саламен айналысқанына 10 жылдан асқан. Еңбекшіқазақ ауданынан бөлек Ұйғыр ауданында бекіре және сазан өсіретін шаруашылықтары бар. Бұдан бөлек балық мектеп жобасын республика көлемінде жүзеге асыруда. Онда саланы меңгеруге ниеттілерге арнайы сабақтар өткізіледі. Жобаға кез келген адам қатыса алады. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданында орналасқан балық шаруашылығында дәл осындай 40-қа жуық бассейн бар. Ақпаратқа сүйенсек, бір бассейннің аумағы 100 текше метр, ұзындығы 1,5 метр. Дәл қазір бір бассейнде 30 тоннаға жуық балық сақталған. Яғни 100 грамм шабақтан 1,5 келге дейін балық дәл осы жерде өсіріледі. Алматы облысында 30-дан аса балық шаруашылығы бар. 2024 жылы өнім көлемі 6000 тонна болса, 2030 жылға дейін 20000 тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Республика бойынша Алматы облысы балық шаруашылығын дамытуда үздік үштіктің қатарына кіреді. Қазіргі жағдайда біздің шаруашылықта 40-тан астам жұмыс адамы жұмыс істеп жатыр. Осы қазіргі көрсетілген шаруашылықта біз болашақта 15-тен артық адам жұмыс қалсақ деген ойымыз бар. Қазақстанның негізі Астана, Тараз, Шымкент қалаларын экспорт жасаймыз. Алматы облысында 30-дан аса балық шаруашылығы бар. 2024 жылы өнім көлемі 6000 тонна болса, 2030 жылға дейін 20000 тоннаға дейін жеткізу көзделіп отыр. Республика бойынша Алматы облысы балық шаруашылығын дамытуда үздік үштіктің қатарына кіреді. 2023 жылы біз 150 миллион субсидия бердік. Енді бізде осы балық шаруашылығының жақсы дамуына байланысты 2024 жылға облыс әкімінің қолдауымен субсидия көлемі 2 есеге ұлғайды. Бұрде биылғы жылға бізде жоспарда 300 миллион субсидия беру, оның қазір бүгінгі күнге 112 миллионы осы шаруашылықтарға берілді. Осындай шаруашылықтарды ашуға инвестициялық қаржыларын құйғандарға 500 миллион субсидия тағы да қосымша қаралып отыр. Айта кетейік, мемлекет тарапынан да балық шаруашылығын дамуына субсидия ретінде қолдау көрсетіледі. Балықтың азығын, дәрі-дәрмегін, шабақтарын және инвестициялық салымдарға жылда қаражат бөлінеді. Одан бөлек, ауыл аманаты жобасы арқылы тұрғындар өз бизнестерін дамытуға жеңілдетілген несие алуға мүмкіндіктері бар. Аяулым Жүрсінқызы, Абзал Иманәлі, Жетісу телеарнасы, Еңбекшіқазақ ауданынан.